Рошен тәттісін өз нарығында қалдырған Қазақстан жайлы украиналық саясаттанушы Тарас Черновол өз пікірін білдірді. Танымал саясаткердің пайымдауынша, бұл Қазақстанның кедендік одақтан шығу жолында тұрғандығын аңғартады дейді. Сондай-ақ, ол ода қазақ экономикасына оң әсер тигізбегендігін де айтып өткен. Украина тікелей Ресейге көрсете алмайтын күшін біз арқылы көрсеткісі келеді. Жас коммунист Елнұр Бейсебаев қашанда Ресеймен текетіресте жүретін украиналықтардың бұл мәлімдемесі Кремльге Рошынның қарымтасы іспеттес дейді. Сонымен қатар Қазақстан кедендік одақтан шығуға бет алды деуі тым ақылға сыйымсыздығын айтады. Украиналық саясаттанушы ол Қазақстандағы жағдайды тек қана сырт пішінін ғана біледі ғой. Бұл ішін білмейді, бұның ішінде сорпасымен қайнап отқан жоқ. Сол себептен оның бір ойы, бір аса бір ой деп айтуға қажеті. Десе де кедендік одаққа кіргелі бері үш ел арасында келіспеушіліктер туындап та үлгерді. Кедендік брокерлік ассоциациясының төрағасы бұл ұйымға кіргенде де өндірушілер пікірі қаралмады. Енді қаржы министрі үш ел арасында экспортқа шыққан тауарлардың азайғандығын айтып бармақ тістеуде дейді. Бұл тек тәтті қиял. Бізде 150 миллиондық рынок болады деген. Өйткені Ресейдің өз өндірушілері бар. Олар жайдан жай өз нарығын, өз тұтынушыларын бере салады деген ертегі. Онда ешқашан да ешбір жерде болған емес. Содан кейін үш ел арасында техникалық регламент бар. Қазақстан мен Беларусь үшін өткел бермес бұл асу. Өйткені Ресей бұрыннан да өндіруші ел болған. Қош, сонымен Тарас Черновалдың пікірі қаншалықты салмақты? Қазақстан кедендік одақтан шығады ма, әлде шықпайды ма? Болгарияға да жүгінуді жөн көрдік. Біз президент, Қазақстан президентінің атын ашамыз, да? Бұны ма? Мен білмеймін. Мен бір адамның атын ашуым керек қой, ел басқарушы ма, или саясатшы ма, мен я не могу да. Президенттің атын ашасын ба? Нұрсұлтан деп ашамыз ба? 16 жасымнан карташамын деген Гуля есімді балшы осылайша елбасыға арнап картасын жаюға бел байлады. Картадағы бізге беймәлім жазуларды оқып, бізге айтып беріп тұрды. Бір ниетіне жетеді президент. Ойындағысы болады дейді, жүрегі бір что-то пустота у него на душе одновременно, да, у него. Тәжірибелі балшы президенттің көңіл күйін жайып салып, көп замай Қожанасырдың жауабын айтты. Балшы Гулямыз, әйеліңіз не ұл, не қыз табады дегеннің керін келтірді. Осы кісінің жаңағы башковитый жон президент болып бекерге қойылмаған ғой, сол кісі не какой решение қабылдаса, сол болады. Бұл кісі қабылдайды, жақсы решение қабылдайды бұл кісі. Очень умный человек Назарбаев, президент наш.